Жапандағы жалғыз ағаш. Бұл да бір кезде жапырағы жайқалған жасыл дарақ еді. Алыс сапарға шыққан адамдарға күн күйдірсе көлеңке, жауын жауса пана, жел тұрса ық болған. Бір кезде бұл ағаштың бұтағына қонып бұлбұл сайраған, құстар ұя салып балапан қанат қақтырған. Топтанып ұшқан торғайлар жасыл дарақтың жапырағына түскен құрттарды шоқып жеп ырзығын айырған. Сол қайнаған тіршілік базары қазір қайда? Тіршіліктің өзегіне айналған сол ағаш бұл күні меңіреу, мылқау, өлі дүниеге айланып үлгерген. Неге? Иә, бұл жерде ұлы үйлесім заңы бұзылғаны анық. Ол үйлесім Алланың бұйрығынан тұратын табиғат заңдылығы еді. Яғни бұл жаратылыс емес, жаратушы заң еді. Ал жаратушының заңын бұзу түбінде тақсірет тарттырмай қоймайды. Тарих тағылымы осындай. Ақ шүберек байлаған автобустар жолға түсті. Алла тағала өз кітабы Құранда адамдарға екі жол көрсетті. Біріншісі түсуге тиіссің деп Құранда бұйырған жолы, екіншісі оған түсуден тыйған жолы. Әуелгі жолдың баратын ұшы жұмақ, соңғы жолдың ұшы тозақ. Ал мына автобустар қай жолға бет алды екен? Ол жағын біз білмейміз. Бірақ бізге белгілі бір жайт, егер біз Алланың өзі бұйырған жолға түссек қана бақилық бақытқа қол жеткізе алады екенбіз. Басқа жолдың бәрі тозаққа апарып тоғытады. Мына жолаушылардың бет алған жолы ислам жолы емес екенін мынадан аңғаруға болады. Ата жолы, ақ жолда, бұнда тек қана біздің өзіміздің халық қана емес, шетелден де келіп жатыр қазір. Бұл біздің бабаларымыздың қасиетін біліп жатыр. Бұл енді бүткіл дүниежүзілік тарих болады да. Аллах тағала айтады: әлдегім рахманды еске алудан көз жұмса, оған шайтанды ерікті қыламыз да, сонда ол оның жолдасы болады. Күдіксіз шайтандар оларды жолдан тосады. Олар өздерін тура жолға түсірілдік деп ойлайды. Мола аралап, өлгендерден тілек тілеп жүрген жандардың бұл сапарлары исламға қарама-қайшы жол. Негізінде қабірге зиярат ету амалы шариғатта бар. Бірақ онда екі мақсатпен ғана баруға болады. Оның біріншісі ақыретте еске түсіру болса, екіншісі мәйіттің күнәсінің кешірілуін Алладан тілеу болып табылады екен. Бұған пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам: қабірлерді зиярат етіңіздер, өйткені қабірді зиярат ету ақыретті естеріңізге салады деген хадисі. Және өзі қабірді зиярат еткенде: ассаламу алейкум, уа бұл мазарда жатқан мүмин мұсылмандар, Алла қаласа бізде бір күні сіздерге қосыламыз. Аллахтан өзімізге, сіздерге де азаптан құтқаруын сұраймын деп дұға еткен дәлел бола алады. Бұл жерде біз исламда әулиералау деген ұғым атымен жоқ екенін білуіміз керек. Аналардың тілеу, ақ тілеу дейді, бала шағаның тілеуін тілеп келдік, немерелердің тілеуін тілеп келдік. Өсейік, өнейік, мына қазақ халқымыздың жаңағы мәртебесі биікте болып, жаңа жақсылыққа жете берейік. Әрдайым осындай ақ жол ата бабалардың ақ батасын алу үшін келіп, сол үшін келіп, осы ақ жол атанып, жаңағы осындай аппақ киініп келіп отырмыз. Қабірде жатқан қандай әулие, қандай абзал адам болсын, ол өзінің басына келіп тұрған ешкімнің де дұға тілегін ести алмайтынын әркім біле бермейді. Аллах тағала айтады: қабірлердегі біреулерге сен сөз естірте алмайсың. Рас, сен өліктерге естірте алмайсың. Сондай-ақ бет бұрып кетіп бара жатқан саңырауларға да дауыс естірте алмайсың. Соқырды да адасқан жағынан тура жолға сала алмайсың. Аяттарымызға иман келтіріп, өздері бой ұсынған кісілерге ғана естірте аласың. Қарахан бабамыздың рухына табынып отырық. Әулиелі жерге адам өзінің арманын, тілегін айтып келеді. Арыстан бабамыздың басына ең біріншіден өзімнің семьямның ынтымағын, бала шағамның амандығын, туған туысқандарымның, бауырларымның амандығын, әрқашанда солардың дастарханның берекелі болуын, және де шетте жүрген балапанымның шаңырағыма аман есен оралуын тілеп келіп отырмын. Бұл біздің бір келгеніміз емес, жылына семьялы болғалы жылына бір рет келіп тұрамыз. Біз 5 уақыт намазда Аллах тағалаға саған ғана құлшылық қыламыз, әрі сенен ғана жәрдем сұраймыз деп Фатиха сүресін оқып, күн сайын кемінде 40 рет уәде береді екенбіз. Сөйте тұра әулиелерден медет, қолдау, қорғау сұрасақ жөнге сияма? Аллах тағала айтады:
Олардың Алладан басқаға жалбарланғандары еш нәрсені жарата алмайды. Олар өздері жаратылғандар. Олар өлі, тіремес, сондай-ақ қашан тірілетіндерін білмейді. Олардан күнәсінің кешірілуін сұра деп дұға ететіндер бар. Мұның Аллах алдында кешірілмейтін күнә, ширкке жататын бейхабар жандар көп. Аллах Тағала айтады: оларға айт, сендерді бар бейнеттен Аллах құтқарады, сонда да сендер серік қосасыңдар. Алламен бірге басқа тәңір шақырма, онда сен де азапқа ұшыраушылардан боласың. Бұл дәлелдер қабірде жатқан әулие әмбиелерге сыйынуға, табынуға, бірдеңе сұрауға болмайтын көрсетеді. Ал енді ақ шүберек байлаған автобус мініп, қабір аралайтын ақ жолдықтардың, ата жолдықтардың, аққулар мен сұңқарлардың қалай зиярат ететіндерін көрейік. Жанатта болсын деп Алладан бірінші елеусін істемесін. Болды ма? Жауап болдық па? Ал, отырайық. Өткен барша пайғамбарлар мен сахабалардың, әулие әмбиелеріміздің, періштелеріміздің және соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам әруағына бағыштадық. Сайрамдағы сансызбаттардың, Түркістандағы Түркістан бабаларымыздың, Лашынбап, Қарғабап, Шерімбет әздер, Құрбан ата, Өзбек әл Жәнібек бабаларымыздың әруақтарына бағыштадық. Ата жолды бастап қуаттап жүрген Түктібай атамыз, Сарыбай атамыз, Сүйінбай атамыз, Жамбыл атамыз, Қайназар бабаларымыздың, піріміз болып жүрген Байдыбек, Ағынтай, Қарасай, Албан, Суан, Дулат, Жарықшақ, Жаныс, Айша биба анамыздың әруағына бағыштадық. Сейілхан анамыздың, Қарашаш анамыздың